Құрметті Тараз қаласының тұрғындары мен қонақтары, 2019 жылдың 14 мен 21 наурыз аралығында Наурыз мейрамына орай ұйымдастырылатын мерекелік іс-шараларды тамашалауға шақырамыз. 14 наурыз күні сағат 11:00-де Амал көрісу күні аясында қалалық мәдениет үйінде іс-шара. 15 наурыз күні сағат 11:00-де Тағзым күні аясында Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне, отан қорғаушыларға арналған ескерткіштерге гүл шоқтарын қою рәсімдері. Мешіттерде арнайы Құран бағышталып, Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне құрмет көрсетілетін болады. 16 наурыз күні сағат 9:00-ден бастап Алас күні аясында қала аумағында жалпы қалалық сенбілік жұмыстары мен тал отырғызу рәсімдері. 17 наурыз күні мейірім күні аясында қайырымдылық іс-шаралар. 18 наурыз күні сағат 11:00-де ынтымақ күні аясында Көне Тараз тарихи мәдени орталығында «Қош келдің әз наурыз» атты іс-шара. Сағат 16:00-де Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті саябағында этномәдени бірлестіктердің концерттік бағдарламасы. 19 наурыз күні жаңғыру күні аясында перзентханаларда жаңадан туылған нәрестелерді арнайы құттықтау рәсімі. 20 наурыз күні сағат 10:00-ден бастап береке күні аясында коммуналдық базарда құмшағал және қант зауыты алқабында төмендетілген бағамен ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі. 21 наурыз күні сағат 10:00-де жастар аллеясындағы білім алаңының, жастар қабілет орталығының, кітап ескерткішінің, ұлы даланың елі мен жерін сүйген тарихы мен салт-дәстүрін ардақтаған, ар намысы мен адал махаббатты ту еткен ұл қыздарына арналған стелланың, сахна алаңшасының ашылуы, театрландырылған көрініс, наурыз көже мен бауырсақтан дәм татуға болады. Сондай ақ Қазақстан эстрада жұлдыздары Бағдат Самединова, Әділ мен Дана, Әлішер Кәрімов, Серікбол Сайлаубек, Еркін Нұржанов, Құрмаш Маханов, Ернар Айдардың қатысуымен мерекелік концерттік бағдарлама. Сонымен қатар, 90 көшесінің бойында киіз үйлер қалашығы бой көтеріп, Қайрат Рысқұлбек саябағындағы балалар алаңшасында ұлттық спорт ойындары ұйымдастырылатын болады. Келіңіздер, көріңіздер. Тараз қаласының әкімдігі.